Иә, келісерсіздер, үйде де түзде де үлгеріп жүрген сол әйелдер. Жатқанға жан жуымас, жалқауға мал құралмас. Бұл Қызылорда облысындағы Жаңақорған ауданында тұратын Орынша Қыпшақбаеваның өмір бойы ұстанып келе жатқан қағидасы. Өзі тігін тігеді, мал өсіреді, аспашылық кәсібі тағы бар. Осынысымен 5 аспап атанған Орынша апай асау тайытты ерттеп мінеді екен. Оған әріптесі Мөлдір Құлмырзаева куә болып қайтты. Орынша Қыпшақбаеваны таппыр баяғының жауынгер әйелі дерсің. Ол 13 жасынан атқа мініп, қолына құрық ұстаған. Қызғуы бәйгесінде талай жігітті қамшының астына алған. Қазірде асау атты өзі ерттеп, ауыл ішіндегі тірлігін тындырады. Мәселен, ошаққа нан жауып, бұл бұрқыраған ыстық табананды жұмысшыларға тасиды. Ол археологиялық қазба жұмыстарын жүргізіп жатқан нысанда аспашы болып жұмыс істейді. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей деп, еңбек еткеннің арқасында осындай дәрежеге келдік. Шүкір, қол өнеріміз бар. Мал ұстаған арқасында биелер бар, сауамыз, қымыз, саумал беремін елдерге. Енді бір нар түйеменен бір аналық алсам, содан өсірсем, балдарым келешегім ғой, солар өндірер, көбейтер деген ойымыз бар. Орынша Қыпшақбаева үйге келген соң да құр қарап отырмайды. Тапсырыспен ұзатылған қыздардың көрпе төсегін, бесіктің жасау жиһаздарын тігеді. Құрақ құрайды, кәде сыйлықтар жасайды. Тігіншіге қызы Сағынай көмектеседі. Қазір балалар саны көбейіп жатыр ғой. Алтын алқа егерлері көп. Сатып жатқан кезде әрине немерелеріңіздің қызықшылығына тоймаңыз деп жақсы тілектер айтам. Өзі бейнетімен бала шағасын асырап отыр. Осындай қол өнеріменен, шеберлігіменен бұл таза еңбек. Көп еңбек еткенге бақыт басын иеді. Анадан қызға, енеден келінге даритын өнерді өрістеткен қарапайым отбасы осылайша адал еңбекпен табыс тауып отыр. Қызылорда облысынан Мөлдір Құлмырзаева, Нұрлыбек Нұрмаханов, Қазақстан ұлттық арнасы.